армысыздар құрметті әріптестер. Бүгін жасанды интеллекті заманауи ұстаз екінші күн сіздермен Reason Education алдарыңызда. Осы бүгінгі таныстыратын платформам сіздерге Magic Shows ID-ді. Бұл Magic Shows ID отырғанымыз қазіргі таңдағы ең ерекше жасанды интеллектілерінің бірі. Бұл арада көптеген функциялар бар. Қазір мен сіздерге бір таныстыратын боламын. Мен бірге осы заманауи ұстаз болуға, халқыма жақсы жетістікке жетуге бірге ізденейік әріптестер. Олар болмаса мен бұларға тіркеуден бастаймын. Мен аккаунтына шығып келген, қайтадан кірейін. Мысалы, кіресіз, педагог таңдайсыз, сосын көп жағдайда через Google кірген, Google-мен кірген өте қаңқайды. Сіздер осыншалықты Google аккаунттары ашқан болатын болса, осыны көрсеңіздер не көп. Сосын Google аккаунттарды таңдай саласыздар. Менде бірнеше Google аккаунт бар екен. Енді сіздерге шыққан кезде мына жерге осы платформаның, яғни жасанды интеллекттің біраз дүниелерін, инструменттерін сіздерге басына біріктіріп берген. Яғни чат-ботпен сөйлесуіңіз болады, студенттеріңізге жаңағы тапсырма жасауыңызға болады. Мына жерге мысалы студенттер арналған чат-бот, репетитор, яғни көмекшіге бұларға кірсеңіздер, жаңа тақырыптармен, нелермен көрейік. Кіресіздер, есіне жазасыздар, сосын бұнда кез келген сұрақтармен, кез келген пәнде, кез келген тақырыпта жаңағы мескелге бере аламын дейді. Енді сынып таңдайсыздар, селекция берейік. Сосын ары қарай жерге мысалы қандай тақырып бар. Мысалы я уже мен жаңа тақырып дейін кіруге казахский ханство деп айтып тұр. Осылай мысалға бұл нені көбісі орыс тілінде, бірақ нелерге жасауға мүмкіндік болады. Осылай мысалы сұрақтарды мына жерде аудармаларыңызға болады. Қандай тіл аударуға сіздерге керек, мына жерде астына шығасыз бүкіл жерде қазақша көрген сияқты қазақ тілі. Бұл чат-бот мен қазақ халқы туралы қызығушылық танытқаныңыз маған өте қуанышты, яғни сізге осы қызық. Енді бір достар, яғни қазақ үйренушілері үшін егжей-тегжейлі жаңа сіздерге нетіп беруге болады. Мысалға есім хан. Осылай мысалға оқытқа дайындалып конспект жасауға болады. Өте жақсы есім қазақ қазір жасайды. Яғни бұл чат-бот арқылы сіздер кез келген нені сұрақтарға жауап беруге болады. Сосын жерде бізге ең керекті экспресс несі қосып қойған жасанды интеллектіні яғни осы арқылы сіздер сурет жасауға болады. Қазіргі таңда өте керекті ненің бәрі осында, мысалға нешесінің керек нені көрсетіп қойып. Жақсылар ғана берсек. Если же промыли костур, видит программа вашего тут. Чай просто. А я кушать. Разберись, я вижу там рисунок. Полетели. Ушли там слово. Не прикатили. Ау? Там же. Бұларда одан бөлек, тіл дамытар екіншісі тілдерді арналған мектептер бар. Ән жазуға арналған жерде генератор бар, переводчик, аударма жұмысы жасауға болады. Одан бөлек бұларда ең керемет несі сабақ жоспарын сізге тегін жасап беруге мүмкіндік болады. Яғни кез келген таблица құруларыңызға болады, жаңағы әртүрлі орындар жасауларыңызға болады. Бұл тексіз
несін қосып жаңағы іріктеп береді. мысалы дебаттықтар деген олар мысалы дебаттарға дайындалғанға жаңағы сағатты дебат не күнде математикадан жаңағы нелер жасалған мысалы дебат ондай жерде. Сонымен мен сіздерге сабақ жоспарын жасап көрсетейін. Балалар үшін ең керекті дүние сол. Неше сценарий нелерге сценарий создать нелер жасауға болады, сценарийлер жасауға болады. Иә, 5 сұрақ қойса болады. Жаңағы көбінесе ол 5 сұрақтарды жаңағы рефлексия негізінен керек дегенсіздер программаның көмекші қасиеттері бар. Иә, кез келген текстін несіне қарай отырып сіздерге жасап берейін. Әртүрлі нелермен әртүрлі контенттер жасауға болады. Иә, енді межеде қараңыздар, межеде ютубқа не етуге болады, сосын нені межеде тағы неше функциялар, генератор нелер бар болады, сұрақтар дайындауға болады. Сонымен ең керекті нәрсесі біз үшін мұғалімдер үшін аса құнды керекті дүние ол сабақтың жоспары, яғни план, урок. Енді басқа дәрістен не уже кіре бастады. Мысалы 8-інші сынып мені сыныптан бастап керек десеңіздер университетке де болады. 11-інші сынып кейін мен 10 сынып керек. Естественно, это обстоятельства. Енді қазір орысша шығарып береді, соны жаңағыдай қазақшаға сіздерге туынды фильм орысша қазақша аударған нешін қазақша аударылсын деп жандарда туынды студент қарапайым функциясын табу дифференциалдық режимін қолдану негізгі тұжырымдама сабаққа кіріспесе жаңа майдарға кіріспей бағытынан басқа практика 8 математикасында туындыны түсініп есеп қайда болады сұрақ жіберсе иә қарапайым негізгі ережелері яғни бұл мұғалімдер үшін мектепке нелер үшін мысалы көп нені біріктіріп қойған не мысалға нәтиже салуға бұл бір жақсы жері біраз умеренный тегін ауыстырып алып өтуге болады немесе несін дәрігерге сатылсаңыз жүрген или студенттік кетті дауыр жасатар болған кейін промеге аударма жасап отырады. Ақырет сұрақтар алып есептерге жібергізуге болады. Жалпы менше өте керемет. Не істеу керек? Соның бәрін айтып отыр. Межеде түсіндіріп беріп жатыр. Қайталау жаңағы бүгін несі бойынша критерийлер бойынша нетіп отыр. Енді өзіміз кеше ғана неге салып арға жасап бере бересіз. Мысалы вопрос. Сигнал. Мысалы керек нелерді сізге уже тестті дайындап беріп тұр. Жаңағы перевод жасауға болады тұр. Туынды деген не? Мысалы сұрақта физика қалай туындының қандай сүйемін қолданамыз, соны қалай есептеледі. Практикум қайсылуға болады мысалға. Осындай мысалы сұрақпен жаңағы код дүниелердің несін еркелесін осы программаның кодында жазып береді. Не үшін жасаңдар? Генератор, слайдтың генераторын көрсетейік. Просто слайд қоймайды. Соны сәз уақыт өмір. Слайдтың не жасау керек? Екеуін айтып беріп жатыр да мынада. Бірінші беттен мындай істейсіз, екінші беттен мындай, үшінші жасайсыз, үшінші беттен мындай дүние жасайсыз. Оған туынды бойынша оқымайтар үшін өзі бірінші математикалық кіріспелері, екінші сыныпта туынды дегеніміз не? Туындының тарихы, туынды геометриялық мағынасы, туындының физикалық мағынасы,
алтын слайды дифференциалдық негізгі ережелер, негізгі функцияның туындының кестесі, күрделі функциялардың туындысы, тізбек ережесі, туындыны қолдану, туындыны нақты өмірде, туындының практикалық есептерін мысалы осылай өмір беттік слайдтан сіз есін етіп берді. Негізде дұрыс қолдануға болады. Сөз ретінде қолдануға болады. Математика керек екен. яғни сіз ChatGPT-дан қаралап нақтырақ керек түсінікті айтып берді. Оны сіз қазақша сразу перевод жасалса, кешегі неге қарағанда бұл сразу қазақша сізге переводын аударып оқытып береді. Жалпы мен жасағанда өздеріңіз жасап көріңіздер. Көптеген функциялар бар, нешетін комментаршылар болады, жаңағы әртүрлі. Мысалы ресурстар нешеді. Осы нелерге қатысты. Бағынышы. Ашылымшының тәріптер негізі. Айына 12 бір рет сақылан десеңіздер, 13 доллар екен. Енді ай сайын сақылан деп отырсаңыздар, тағаттап жеткізсеңіздер 8-33 доллар. Бөлек межеде жеке консультант трейдинг салынады бұл программаны. Көп белгілер бар ішінде. Межеде мынандай жазылған. Бізде 10 астам жаңағы мектептерде бар нормамыз дейді. Көптеген нелер қалған жаңағы өзінің несімен қателеспесем. И бұның жеке несіне қатысу арқылы сіздерге тегін не алуға да болады жаңағы. Азбар стрит. Мысалы. Демек, бұл таза мұғалімдер үшін керемет не болып тұр, сіз үшін керек. Өйткені қазақша жазасыз, орысша жауап бере береді. Қазір әсер жасауға бұл жазған интеллектке не айтады. Ойыншысы неліктен күнге барады дейді. Себебі оған қол керек болды дейді. Ол сөз екі мағынаны пайдалануға болады. Қол деген күннің тауарлардың бағасы мақсат себеп үшін түсіншілікті қол дейді. Себебі бұл пайдаланғысы келеді дейді. Жаңағы осындай бір қарапайым нелер. Сегіз сәттеріне осындай нелер жасауға болады. Жалпы мен бүгінгі айтпақ ниетім сіздерге осы болған. Сіздерге education келіңіздер, сіздерге education істермен болған, сендерге education дейінгі сан күтіңіздер.